Саламатсыздарбы әріптестер, оқушылар, бүгінгі кештің жүргізушісімен орынбасар жалғас, осы мектептің математика пәнінің мұғалімі. Олай болса, кешімізді бастаймыз. Миллион кімге бұйырады? Алғашқы турға қатысу үшін сіздердің арасыңыздан кез келген оқушыңыз сандарды өсу ретімен жауап берулері керек. Сол рет жауапты менің WhatsApp нөміріме жібересіздер. Мен WhatsApp нөмірді кімнің тез және дұрыс жылдам жауап бергені бойынша сол оқушыны ары қарай ойынды сол оқушымен жалғастырамын. Олай болса, міне қараңыз. Мына сандарды қазір менің WhatsApp нөміріме жібересіздер. Ашып. 2 пи 1 е-нің бір дәрежесі. Осы сандарды алдындағы 1, 2, 3, 4, 31 жаңағы 31, 47. Төменнен қара. 31, 47. 31, 47 деп жіберген. 35, 27 деген нөмірі. Кім деген? Қай оқушы? Ерас. Қош келдің, Ерас. Қалай жағдайыңыз? Былай тұрыңыз. Енді мынау 25 деген жауаптан кейін 5-ші сұраққа көшейін. 5-ші сұрақ. Бұл алғашқы келмейтін жауап. Егер осыдан кейін дұрыс жауап берсеңдер, онда келмейтін сұрақ. 5 санын екілік жүйеге өтіп жазғанда шығатын сан дейді. Енді өзің информатика таңдап отыр екенсің. 5 саны екілік жүйеде, ондық жүйеге екілік жүйеге өткенде шығатын сан. Мына сандардың біреуі шығу керек. 101 болады. 101 ең алғашқы екілік жүйедегі сан қайсы сан? 1, 2 деген 10. 3 қалай? 11, 100, 101, 110 сөйтіп кете береді. Жарайсың. Енді көрейік, енді сенің екілік жүйедегі айтқан 101 деген жауабың дұрыс па, дұрыс емес па? Соң жауабың? Ал енді мынау алғашқы, енді бұл сұрақтың қорытындысы бойынша 500 теңге ұтып алдыңыз. Картаңызда уже, міне картаңызда 500 теңге бар деген сөз. Әрі қарай 6 сұрақпен жалғастырамыз. Қалай енді? Екінші турға қадам басып жатырмыз, екінші деңгейлік жұмыстарға. Бұл қобалжу қалай енді? Қобалжу бар. Не дегенмен қалтаңызда 500 теңге бар ғой енді. 6 сұрақты бастаймыз сонда. Республика президентінің лауазымы бекітілген уақыт дейді. Президент бар ғой, мұғалімнің, директордың, завуштың, әрқайсының лауазымы бар. Дәл сондай Қазақстан Республиканың президенті лауазымын бекітілген уақыт дейді. Міне тарихта бір кездесетін сұрақ, мұндай сұраққа кездескен дедіңіз? Қай жауап дұрыс деп ойлайсыз? С вариантта 1991 жыл, 16 желтоқсан. 1991, 16 желтоқсан. Бұл сенің дұрыс және нақты жауабың ба? 16 желтоқсан тәуелсіздік күні емес па? Қайтадан айтуға ма? Әлі жауабыңды қабылдаған жоқ. 1990 жыл, 6 маусым. 6 маусым. Енді бұл жерде сіздің 3 мүмкіндігіңіз бар. Телефон шалуға болады, залдан көмек сұрауыңызға болады. 50-50 деген. Залдың көмегіңіз бар. Залдың көмегі. Ал зал бірінші қараңыз. 1991 жыл 30 тамыз дегендер қолын көтерсінші. Міне 1990 жыл 24 сәуір дегендер қолын көтерсінші. 1991 16 желтоқсан дегендер қолын көтерсін. Және 4-ші жауабы 1990 жыл 6 маусым деген болды. Енді залдан өзіңе қандай пайым шығарып отырсың енді залдан? Б варианты деп ойлаймын. Б? Соңғы дұрыс жауабың ба? Қабылдайын ба? Жарайды енді, көрейік енді. Қабылдайық. Б варианты дұрыс екен. 1990 жыл 24 сәуірде президент лауазымы бекітілген екен, ең алғашқы. Енді бір жеңілдігіңіз кетті. 50-50 және телефон қоңырауын шалу мүмкіндігіңіз қалды.
Дариға ана 50-50 алып тастаңызшы. Алтыншы сұрақты жалғастырайық, Ерасыл. Қобалжымаңыз. Залдағы мүмкіндігіңізден айырылдыңыз. Алтыншы сұрақ. Әлі 15 сұрақ бар алдыңызда. Лайып соған жетейік. 7 сұрақ. Пифагор теоремасы қай үш бұрышқа қолданылады дейді. А. Тік бұрышты үш бұрыш. Б. Тең қабырғалы үш бұрыш. С. Тең бүйірлі үш бұрыш. Д. Сүйір бұрышты үш бұрыш. A varianti tek boshli uch burch. Тік бұрышты үш бұрыштың басқалардан айырмашылығын білесіз бе? Тік бұрышты үш бұрыш қалай? Bir burchda 90 gradusga тең. Пифагор теоремасы тік бұрышты үш бұрышқа қолданылады дейді. А сұрақ. Қабылдаймын сұрақ жауабыңызды? Жақсы. Дұрыс жауап А. Тік бұрышты үш бұрыш дейді. Елудей. Янарда өкіл өзі жауап беріп көресің ба? 50-50 қолданайын. 50-50 болса, мен дұрыс жауапты қарайын онда. Бұ жауабы мен С жауабын алып тастаймын. D varianti деп ойлаймын. Заряд және кернеу. Қабылдайын ба? Жақсы, көрейік бәне. Айтып үлгерді ма? Жақсы. С варианты 1791 дейді. Дұрыс. С вариантымен алғып сұрақ болды енді. Қоңырауда шалдыңыз, залдан да көмек сұрады. Енді 10 сұрақта келмейтін жауап. Антарктида құрлығындағы жалғыз ғана өзен атауы дейді. Антарктида жаңа 6 құрлықтың біреуі ғой, мұзды көл. Сол Антарктида жалғыз ғана өзен бар екен. Соның атауы Нил, Задора, Оникс, Днепр дейді. Б варианты Задора деп ойлаймын. Б варианты. Бұл жауапты қабылдайын ба? Қарай онда. Соңғы нақты жауабыңыз ба? С варианты 12 екен. Сіз Ерасыл қобалжыдыңыз ба? Соңғы сұрақтарды көп қателесіп жаттыңды. Ал сіздің 30-500 теңге ортаға шығайық. Турымызды аяқтадық. Енді тағы бір тур бар, оқушылармен ойналатын іріктеу сұрағын қоямыз. Келесің ауыз. Ең аз. Жиырма үш 41. Ануар. Ануармен ойнаймыз. Ал қарайған оқушының ішінен өзіңіздің екінші турға қатысуға мүмкіндік алғаныңызға қуаныштымын. Әрі қарай сіздермен отырып жалғастырайық. Ануар, сен биыл ұбт-да таңдау пәні не? Информатика, математика. Сен білесіңдер ғой. Жай және құрама сәндер деген болады. Соның кішісі қайсы? Ол енді ары қарай шектеусіз көп, бірақ ең кішісі жалғыз ғана. Варианттарын оқиын. 3, 0, 1, 2. Енді алғаш сұрақта мүмкіндікті қолданасың ба? Жауап көрмесің ба? Ең кіші жайсан. Микрофонға сөйле. Қате айтсаңыз, ойына шықпен, ойын тоқтайды. Соң үшін ана 3 мүмкіндікті беріп отырмын мен. Өзіңіз қай пайымыз қайсына тоқтап тұр? С деген қайсы? 1 ма? 1 деген жауап. Енді
мүмкіндіктер туралы айтайын. 3 мүмкіндігіңіз бар. Әлде ол мүмкіндіктерді келесі сұрақтарға қалдырамын десеңдер, онда сіздің жауабыңызды қабылдаймын. Өз шешім өзіңізде. Нақты сенімді жауап беріп болсаңдар, онда қабылдаймыз. Азғандай күдік бар болса, онда балдар тыныш отырамыз. Бұл ойын ғой. Не қыласыз? Сіз о жаққа қарай бермеңіз, маған қараңыз. Жауабыңызды қабылдайын ба? Әлде енді 3 мүмкіндігіңізді пайдаланып келесі сұрақтарға қалдырып отырсыз онда? Жақсы. Соңғы рет сұраймын, соңғы және нақты жауабыңыз сіз жауап бір ме? Енді қараңыз енді. Шығып кетсе ойын тоқтайды. Залдың көмегі. Жақсы, залдан көмек сұрайық. Қазір мен нұсқаларын айтам. 3 деген сұраққа дұрыс дегендер қол көтерсінші. 0 дегенге, 1 дегенге, 2 дегенге қол көтеріңіздер. Қай жауап тұрсыз? Қараңыз, ана жаққа қараңыз. Қай жауапты қабылдайсыз? Енді жауапты қабылдайсың өзіңіз. Қай жауапты қабылдайын? Д жауапты қабылдайын ба? Көрермендерге сенесіз ба? Жақсы. Қарай ғана, дұрыс жауабын көрейік. Дұрыс жауапты дейді. 2. Ал, бір мүмкіндігіңізден айырылдыңыз. Екінші сұраққа көшейік. Жарайсың? Жақсы келе жатыр. Радиусына азайту арқылы квадраттың периметрінің қабырғасына бөлу арқылы 22-ні 7-ге бөлу арқылы дейді. Писаны білесің бе оны? Сандық мәні неше оны? 3-4. Соны шеңберден алып негізі. Қана оқып жүресің? Б. Шеңбердің диаметрін радиустан азайту арқылы дейді. С. Квадраттың периметрін қабырғасына бөлу арқылы дейді. Енді 3-4 шығу керек қой, қалайда. Шеңбердің диаметрін радиусқа бөлсем, квадраттың периметрін қабырғаға бөлсем, 22-ні 7-ге бөлсем. А вариант ба? Қабылдайын ба? Жақсы. А вариантты қабылдайын. А вариант шеңбердің ұзындығын диаметрге бөлу арқылы алынады екен. Жарайсың. Ал бірімден сөйліп 3 сұраққа келдік қой. Ал енді 4 сұраққа бастаймыз. Қолданшымаңыз Ануар. Ұлы Отан соғысында Әлия Молдағұлова құрамында шайқасқан бригада нөмір дейді. Енді тарих пәнінен білуіңіз керек енді сіздер. Тарих пәнінен дайындалып жүрген шығарсыз ұбт-ға. Әлия Молдағұлова Кеңес одағының батыры, қазақтан шыққан. Біреуге соқсам, көтермесе. Көтермесе, оны мүмкіндіктен айырыласыз. Мүмкіндікті пайдаланасыз ба? Мүмкіндікті пайдаланасыз ба? Қоңырау шалайық онда. Телефонын шығарыңыз. Кімге соғып жатсыз? Дауысын громкоға қойыңыз. Громкоға қойып сөйлеңіз. Бауыржан, музыканы өшіре тұршы. Громкоға қойыңыз дауысын. Бәріміз естейді. Алло, Аржан. Саған қайтып сұрағым бар. Саған жауап берсең. Қоя берейін бе? Ұлы Отан соғысында Әлия Молдағұлова құрамында шайқасқан бригада нөмірі. Қайсы? 54. Ағода. Жақсы. Ал енді досыңыз Аружанның А деген 54 деген жауап берді. Қабылдаймыз ба? Қабылдаймыз. Басқа сенде мүмкіндіктер жоқ шығар енді. Өзің білмегенсің, мүмкіндікін қабылдайсың да енді. Жақсы.
Дұрыс жауап А. 54 дейді. Аружан, сізге рахмет. Мына досыңызды осындай кезде 2 мүмкіндіктен айырылдыңыз енді не де болса. Ал 5-ге келдің. Қай енді өзен жоқ дейді. Украинада, Қытайда, Сауд Арабиясында, Мозамбикте. Енді картаны көз алдыңызға елестетсеңдер, өзен бар елдер белгілі. Сізге қай елде өзен жоқ? Көрермендер мүмкіндік беріп қойды енді сізге. Мозамбикті қабылдайын ба, Сауд Арабиясын қабылдайын ба? Ануар келіңіз, не де болса, артын сұрақтан өтіріп, 500 теңге ұтып алдыңдар. Ойынымыз аяқталғаннан кейін 500 теңгеңізді жібереміз. Әрі қарай, қалтаңызды қомақты ақшамен толтырғыңыз келсе, менің WhatsApp-ыма мына сұрақтарды қойыңыздар. Мұғалімдер менің WhatsApp нөмірімді қараңыздар. Ойынға қатысушы 3-ші тур мұғалімдермен. Келесі тағы бір селдір жібер. Болды. Тұбырасында 4, 2-нің кубы, 6, 2,3 сандарын өсу ретімен жазыңдар дейді. Өсу ретімен жазыңдар дейді. Тұбырас 4, 2-нің ұштар өзесі, 6, 2,3. Мұғалімдер міне, оқушылар жібермей қойыңыздар сіздер. Жақсы. Қараймыз енді. Мен қойыңдар ма? Жауабын көріп отыр. Өсу ретімен. Келесі нені аш? Ашын. Жауаптарын ашын. 14-32 дейді. Аружан, мына мендегі нөмірлер жоқ. 14-32. Жадыра Темірғалиева деген мұғаліміміз сөз жалғастырамыз. Келіңіз Жадыра. 15 сұрақ қойылады ойын барысында. 5-ші және 10-15 сұрақтар келмейтін сұрақтар. Сұрақтарға қиналып жасаңдар. Досыңызға телефон шалуға болады. 50-50 зардың көмегін сұрауға болады. Ойын шарттары сізге таныс түсінікті ме? Ойынымызды бастаймыз ба? Ана микрофонға сөйлесеңіз, даусыңызды менде. Бастаймыз. Қобалжып отқан жоқсыз ба? Жоқ. Жақсы. Алғашқы сұрақты бастаймын. Пи санының жуық мәні? С. Қабылдайын ба? Жақсы. С жауабы дұрыс. Тамаша. Жадыра. Келесі, екінші сұрақ. Тең берушінің табандағы бұрыштар өзара. А жауап. Доғал бұрыш тең 90 градустан артық 90 градустан болады дейді. Тең беруш бұрыштың не екенін білесіз ғой? Ұмытып қалдыңыз ба? А жауап. Доғал бұрыш болады. Тең болады. 90 градустан артық болады. 90 градусқа тең болады. Қайсы? Доғал емес. Метод исключения деген. Аха. Тең беріліш бұрыш. Берілер тең болады. Дұрыс айтып отырсыз. 90 градустан. Білмеймін, мен сұрамаңыз. 3 мүмкіндігіңіз бар, қиналып жасаңыз. Есіме түспейді. 3 мүмкіндігіңізді пайдалансаңыз болады. Досыңызға қоңырау шалу, 50-50, залдан көмек сұрау. Міне біздің білетін оқушыларымыз бар. Залдан көмек сұрайсыз ба? Жақсы. Ал оқушылар, Жадыра апайымыз сіздерден көмек сұрап отыр. Білетіндер болса көмектесіңіздер. А жауабы дейтіндер қолдарыңыз көтере қойыңыздар. Ба жауабы дейтіндер қолдарыңыз көтеріңіздер. С жауабы дейтіндер қолдарыңыз көтеріңіздер.
Дұрыс жауабы дейтіндер қолдарыңызды көтеріңіздер. Ал жақсы. Қайсы? Тең бола ма екен? Қабылдайын ба? Жақсы. Дұрыс жауабы ба? Тең болады екен. Жарайды. Ал қобалжымаңыз, бір мүмкіндігіңізден айырылдыңыз. Жауабы сұрақта тұр екен ғой. Жауабы тең беру үшін істеп тұр ғой, енді тең болып. Жақсы, үшінші сұрақпен жалғастырайық онда. Қай жауап аудан бірлігі болады дейді? 5 сантиметр, 13 сантиметр, 6 гектар, 9, түбірасында 7 дециметр. Аудан бірлігі болады. Ауданның бірлігі. Мына 4 жауаптың. Ағай математиканы оқымағалы 25 жыл болды ғой. Енді сіздің ебесіне әкеңіз математик болған кісі. Сізге де бірдеме қалған шығар содан кеңімен. Қай жауап дұрыс? 6 гектар. 6 гектар деген жауапты қабылдайын ба? Соңғы және дұрыс жауабыңыз ба? Енді білмесем ештеңе етпейсіз. Қабылдайын ба? Жақсы. Дұрыс жауап 6 гектар екен. Дұрыс. Үшінші сұрақ. Жақсы келе жатсыз, қобалжымаңыз. Төртінші сұраққа жауап берейік. Дәуреннің 3 көйлек, 2 шалбар, 2 бәтеңкісі бар. Ол неше түрлі тәсілмен киім кие алады дейді. Дәуренде 3 көйлек, 2 шалбар, 2 бәтеңкісі бар. Ол неше түрлі тәсілмен киін алады. А жауап 12, Б жауап 20, С жауап 7, Д жауап 10. 7 түрлі тәсілмен киін ала ма, Дәурен? 3-ке 2-ні қосып, сосын 2-ні қоссаң 7 болады екен ғой, да? Бір көйлекпен бір шалбар бір бәтеңке. Иә, бір көйлекпен бір шалбар бір бәтеңке. Екінші көйлекпен екінші шалбар, екінші бәтеңке. О, бір көйлекпен ана шалбарды, сосын бәтеңкені ауыстырып кие беруге болады, бір саты өзгерсе болды. Қай жауапты қалды? Онда 10. 10? 12 ма? Жоқ, 10 ба? Жақсы. Қай жауапты қалды? Соңғы және дұрыс жауабың сол ма? Мүмкіндігіңізді пайдаланасыз ба? Бір сұрайын енді, мүмкіндігіңді пайдаланамын десең, пайдаланып болмаса соны қабылдаймын. Қабылда десеңіз қабылдаймыз. Мүмкіндіктеріңіз егер дұрыс болмаса күйіп кетеді екеуі. Қабылдайын ба? Жақсы. Қабылдадық. Дұрыс жауап А 12 екен. Сіз ұтылдыңыз. Төртінші сұрақты. Жақсы. Құрметті әріптестер, оқушылар, бүгінгі жоспарлап келген миллион күнге бұйырады ойынымыз аяқталды. Жаңа жеңімпаздар Ерасыл, Ануар, голдтарыңызға 500 теңгеден ақшаңыз бар. Сау болыңыздар, келесі сенбі күні көріскенше.